Баршаңызға сәлем. Бүгін тағы да бір тамаша рецептпен бөлісейін деп отырмын. Холодец дайындаймыз. Яғни қазақша салқын тіске басар. Оған керегі сиырдың және жылқының сирақ сүйектері, сиыр және жылқы еті. Су құйып, қазанға салып, оттың астын көбейтіп, қайнатамыз, көбігін алып тұрамыз, 5-6 сағат қайнайды. Алты сағат қайнаған біздің холодесіміз дайын болды. Қазір осы сүйектен етті ажыратып, жақсылап майдалап турап аламыз. Холодестің дайындалған етін сүйектен ажыратып барлығын майдалап торап шығып, екі ыдысқа бөліп салдым. Біздің холодесіміз біреуі төрт бұрышты, біреуі дөңгелек ыдыс.